Men tek Кайырханның көзінше сөйлеймін. Егер Алдияр қаласа, Қимылдама. Көр, жадыңа сақта. бүгін осында қонақ қаласың. Ыстық қайтқанда бұл жаққа құс көп келеді. Шыбын шіркей семіріп құтырып кетеді. Құстар алдымен сол шыбын шіркейді жеп тауысады да, содан соң мұнда қонақ болғандар алғашқы күндері ұлап, шулап, жылап еңіреп су сұрайды. Су міне мұнда тұр. Ал бұлардың не кінәсі бар деп сұрамайсың ба, Үнжу хан? Кәне айтшы, не кінәсі бар? Мына шал Құранның тәсірін жатқа біледі, бірақ қырсық адам, теріс сөйлейді. Ал мұны екеуі Алдияр ханға өтірік айтпады. Біреуі Қыпшақ, тура сен сияқты. Айтқан өтіріктері де бірдей. Кайырхан осында болып бет. Әр нәрсе өз уақытымен, өз уақытымен. Маған түрін көруге тыйым салған жоқ. Мен мұнда қонақпын ғой. Енді мына күбідегі суды ішіп тауысып, түбіндегі дулған алып шығасың. Есіңді жи. Ол Алдияр сөзіңнен әлі күдік ала қойған жоқ. Бағыңды сынап көр Қыпшақ, бәлкім сені Құдай еліңді аман алып қал деп жаратқан шығар. Егер жаның қиналса, жеңіл өлуіңе көмектесем. Бәріміз Алланың қолында, тозаң екеніміз есіңде болсын шырақ. Дұрыс айтасың, уәкіл. Бірақ тозаң да әртүрлі болады. Тарбағанның боғынан, тастың құмынан да. Бұған қолынан келер көмек шамалы. Бұның қолынан ондай да келмейді. Ақмақ басым өзім келіп нем бар еді. Мыналар да өздері келген. Анау алжыған шалдан басқасы. Ой, Нойыс! Ой, Нойыс, не істедің сен? Күртіш хан!
саған кәрі тышқан. Қош бол, бауырым. Қайрудан екеніңді де білмеймін. Бұл әңгімеде тақсыр Қайырхан болса. Дала шаңдатқан моңғолдар. Оқ жонатын орманы жоқ. Ондай тасататын зеңбіректі. Бөрінеден қалай жасаған? Иә, тақсыр. Оқ жонатын орманы жоқ. Садақтың ұшы қылыштың күшімен. Моңғолдар өзінде жоқты өзгеден алады. Суретінде анықтап жасап алдым. Білсе, омыртқам түзереді. Қалай жасайтынын білемін. Мұны моңғолдар емес, шығыста Қытай жұрты өз қорғандарын бұзу үшін ойлап тапқан. Шебердің жасаған зеңбірегі тасты аталмаса, тастың орнына өзін салады. Егер біреу қашатын болса, онының басын алады. Ал оны қашатын болса, жүзінің басын алады. Сен қыпшақ, моңғолдарда жүз басы болмап едің. 1000 басы болғанмын. 1000 басы. Бірақ қол астымда Қытайлар, меркіт сарбаздары, басқа да халықтардан көп әскер болды. Тіпті мұсылмандар да бар еді. Үнжулхан, моңғолдармен моңғолша, қытайлармен қытайша, бізбен иманды мұсылмандарша сөйлеседі. Қытай келді. Шыңғысхан бір елге жорыққа аттанбақ болса, алдымен оған сауда керуенін жібереді. Келген соң керуен басылар төте бағыт ұсақ тастармен желімдеп береді. Сондықтан оның әскері жылжығанда жұлдыздай ағады. Ондай керуен басылар сенің қалаңда да толып жүр. Қабылан суреті салынған, алтыннан құйылған белгілері бар қолдарында. Әне, анау Қабылан сияқты. Ондай саудагерлер кезіксе, кез келген моңғол қағанның өзін ертіп апарады. Мен мұны білем. Талай көрген. Мынау Қытай. Ана алдыңдағы сызығыңның мәнісін осыған қытайшалап түсіндірші. Қане бол. 有3万针队，2万在一边，1万在另一边，生产好1000万而出，就是整个拉成队伍是冰山的2外，参战的60。 Бұл Алдияр, бұл кісінің қай тілде сөйлейтінін түсінбедім. Еліміздегі 40-тан астам тілді білуші едім. Мүмкін бұл кісі тауғалықтарынша сөйлеген болар, ә? Ей, Қытай! Есіңді жи! Қаған қазір сенің халқыңның өкпе бауырын қуылдақ тұрып жатыр. Туған жеріңде моңғолдың иттеріне дейін еркін жортып жүр. Бір ауыз сөзім білмейді. Қытай түменің қалай басқарған? Қыпшақтың Бағдатқа барғысы келмеген аз болды ма? Бүкіл әлем мұна менің қолымда тұрғанда, анау Сарықұла қағаның тапталыма да келмейді. Сен онында не үшін келгеніңді айт. Айтайын, тақсыр. Қағанаттың тұяғының астында алдымен менің жерім қалайын деп тұрған соң келдім. Сандалма, өтірік. Мұны кім үйретті? Менің шешем бе? Әлде ұлым Жәлеледдин бе? Айт кәні! Айт деймін, Қазарыспай! Айт! Айт деймін! Айт! Көңілді мұнараға асылып көзіге көк шыбын емелегенде бәрінде айтасың. Айтпасаң, білмейді екен деп ойлама, бәрінде білем. Шатастырмай, жақсылықпен жасырғаныңның бәрін айт. Алдияр тақсыр, көрген білгенімді түгел айттым. Қолға түскендердің омыртқасын опырады. Жоқтакен! Әміршілердің бетіне күміс ерітіп құяды. Туған аналарын иттей қыңсылатып қағанның босағасына шынжырлап қояды. Сатқын жансыз! Жеген сүйек саяғын лақтырып береді. Кім жібергенін айт! Бәрінде айттым, бәрінде.
Бұл адастыру маған құрылған қақпан. Қайыр ханның көкейін тескен билік, лаққа жету үшін Бағдат пен Астықтың анттасуы да ықтимал. Маған үрей туғызып өзіне иліктіріп алмақ. Кейін қайтып келем. Оған кейін ойланып бәрін айтатын бол. Мен үндемей тыңдайым. Егер айтқаның рас болса, бір Алланың өзі кешірсін. Дүниені қуысырып келе жатқан дүлей бораннан ұшып түскен бір тозаңсың. Хан, Алла тағала өлмеген құлына бұл күнді де көрсетті. Әуел алды, енді берді. Сорлы пендем қойды, есіркеген болар. Шоны қарымен соғына қуып жіберді. О, көзімнің жұмылып қалғанын қараш. Айтшы маған, не көріп тұрсың, хан? Менің хан екенімді қайдан білдің, күнәһар? Хан менің күнәһар екенімді сен қайдан білдің? Бәлкім алдыңда тұрған Құдай шығар. Көзің жұмылған жоқ сенің, ағып түскен. Көзбен емес, көңілмен де көруге болады. Аяқта көруге тұрарлық не қалды дейсің? Алла өмірді жаратып еді. Тірілер бірін-бірі жеп, содан бары өлім пайда болды. Ал тірілерге өлім қорқынышты. Сондықтан азапты ойлап тапты. Ол мен сияқты сүйген құлдарының ажалды өзі тілеп алсын дегені. Азыңдап кеп, көк жуын үймелегенде көке бала. Мұна сен де ажалды өзің тілерсің. Менің өлімім басқаша болады, басқалар үшін. Ай, ақымақсың Қыпшақ. Сенің қолыңнан садақ тартудан басқа не келеді? Ажал жебесін кімге қадайтынын Алланың өзі біледі. Палуан, Қайырханды саған бердім. Қолыңды шауып тастайын, палуан. Харемге барып шалбарың шешерде әтекке жалынасың. Палуан, Алдияр, Алланың жазасына қарсылығым жоқ. Бірақ өлігімді Қыпшақтардан жасыра алмайсың. Білсе қасыңда бірі де қалмайды. Ал менің кісілерім өтірік айтты дегенге сенбеймін. Көңілді мұнараңа соңғы асылған құрбаның 3 күннен кейін өлер алдында бар шындықты айтар саған. Біз моңғолдардан 3 есе көппіз. Есіңді жи, өзіңді өзің жау қылып абырой таппайсың. Қылышыңды ал қолыңа, даңққа сонда жетесің. Қайырхан хан тұқымы. Оны палуанның қолына беруге болмайды. Алдияр шақсың сүйенімен қалжыңдағаны шығар. Сенің харемдерің палуан, қызметіңе дән риза. Менің сүйенімнен қайта Құдай сені сақтаған. Қолың түгіл одан да зорынан айырылып қала жаздады.
Алдиярдың санасына сәуле бер. Көңілді мұнарадағы пендеңнің шыдамын тауса көрме. Азабыңа төзген азамат етіп, ғазиз жанын шындықтың құрбанындай қабыл ет. Ölülmedim. Ey! Onbası! Onbası! Vekilde Şakır! Vekilde! Şakır! Şakır! Vakil akşam namazından keyin gelir. Aytpese kelmeu de mümkün. Sıkılma. Şıvın şirkeyde şoşutasın. Oylarım olmaz. Bari bir ölüm. Ey Han, мұның қалай? Тым биіктеп кетіпсің. Төмен тұс тақсыр, біраз әңгімелесейік. Сен онда, мен мұнда, сөйлесуге ыңғайсыз. О, Хан, бет аузыңа бесит тойғанда. Жолынып ал. Көмедегі суға жоғын кемесе қармен сүр. Ой, енем. Сарбаздарын шақыр. Ey, kesçiler! Бұны мен әкетем. Жіберуге қақым жоқ. Онда иманымды ер. Осылай істеу қолына келе ме, қыпшақ? Сол да сөз бекен. Анау етікті кей. Жалаңаяқ жүргенің ят болар. Жаңа күзетші қойыңдар. Ал ханның орнына зынданнан басқа біреуді алып шығып бөліп қойыңдар. Тоқтайды. Мына шауып тала жүр. Естіп білгені көп, сен жіберген адамдарға бір пайдасы тиер. Ей, шал! Сен не деп бұл жырап едің? Құдайдың сүйген қолы сен емес, мұна мен болып шықтым ғой деймін. Адамның ақылы келді. Кіреслі шығасылы ғана. Алланың ақылында шек жоқ. Жүгін! Azaptan kutkaruşun kim ekenin sezgen bolarsın. Rakınırak gel. Menin közüm avrat. Alыстağını жақсы көрмеймін. Al kulağım жақсы естиді. Неге қырылдап қалғансың, Қыпшақ? Басымды шыбыны жептесе бастағанда, өтірік айтып қоям ба деп қорқып, балқымды арқанға дей тостым. Әкем орнындағы Қайырхан мен ұмытым. Сенің Алдияр ұлың. Шын сөзіме сенбегенде өлгім келді. Ay Қайырхан. Ол сені 7 жылдан бері әлі көрген жоқ екен ғой. Иә, мүшім.
Sen menin atımda tolığından ata. Bilmesen aldığınдағы kыздың айтқанын тыңдап ал. Керкен қатын бүкіл әлемнің әміршісі Алдияр шахтың анасы, дүниедегі барлық әйелдердің падишасы. Айт. Мені 7 жыл бұрын монғолдарға жіберген отырардың әміршісі Қайырхан еді. Оған шексіз сендім. Саған да, Алдияр ұлыңа да. Аттанарда Қайырхан маған бұл дүниеде қыпшақтарсыз қараң қалған қара жер кімге керек деген еді. Мен құл боп барып мың басқа дейін көтерілдім. Талай халықтардың тілін, соғыс тәсілдерін үйрендім. Үй ішінде сыбырлап айтылған сөзді тыңшылардың қалай естіп, қалай жеткізетін өнеріне дейін біліп алдым. Бағдат халифасының кісілері сеніменен сөйлесті ме? Мен Бағдатта болған жоқпын, әміршім. Шарапатты Бағдат туралы айту үшін оны барып көру шарт емес болар. Сен Қытайда болдың, оның тілдерінде үйрендің. Ал сол сенің өмірде керегіңе жарады ма? Ал Қыпшақ жерін Түрікмен Жәлелидденнің қорғағаны лайық болар ма екен? Оны қорғаудың қажеті жоқ. Қарсы әскер алып шығып, Қарғыс деген қағанды Қытайдың алынбағын қалаларына қарай тықсырып, апанына қайта жолды кесіп тастау керек. Егер аттарының басын бізге қарай бұратын болса, тек қана сирақ тылдиған монғолдар емес, басқалар да бұрады. Сен көзіңді нашар көреді деп едің ғой. Маған илан. Олар қара жерді қанмен суарады. Мен оны білем, талай көрген. Сен әуелі осы жерді рахат көріп, біраз демалда, қайтадан бағана басындағы орныңа бар. Ұлы мәртебелі, менің ұлыма Қытайда емес, Бағдатта болдым дейсің. Бағдат халифатының жұрты патша тағына менің немерем мәртебелі Жәлелидденнің отырғанын қалайтынын айтасың. Бағдатта атақты уәзірді көрдім дейсің. Онда көрген тағы біраз адамдарды ғұлам көрсетеді. Саған кешірім жасалады да Хорезмға мыңбасы боласың. Қош бол, Қыпшақ. Сіз де қош болыңыз, әмір. Қытай емшілері жақсы көру үшін көзіге шыны әйнек кигізеді. Сөз емес. Менің көзім жайлайды, өзімнен басқа ешпенденің хақысы жоқ. Айырхан саған қасарып тұрып алсаң, жеңіл өлімге уәде берді ғой. Ал енді керісінше айтсаң, оған уәдені сен бере аласың. Өмір деген неғұрлым биіктен қараған сайын қызық боп көрінеді. Ал сендер мидай жазық далада жүрсіңдер. Сенің жат жұрттықпысың. Бала күнімнен білетін бұрынғы құдайым саған ұқсас болса, қалайша жат жұрттық боламын? Мен табынған сол құдай қолын шегелетуді ойлап тапқан мынадай шегемен. Сені монғолдарға жіберген Қайырхан отырар емес осында өз сарайында. Бағдатта көрдім дейтін кісілерінің қатарына оны да қосып қойыңа болады. Ол сені құтқару үшін ешқандай әрекет жасаған жоқ. Жарайды, келістік. Әмірші ханымның алдында қазір сенің асығың алшысынан түсіп тұр. Бері қара, ұнатсаң саған бір Египет әйелін жіберейін. Бойы өзіңнен ұзын. Онан да аяғы кішкентай Қытай әйелін жібер. Ыңғайға келтіру үшін онымен қалай сөйлесесің, а? Сені Қытай тілін білмейді деп, әлгі бір Қытай аңсым ұшты ғой. Бәлкім қауымғашы сөйлеген шығар, делелесің. Айға, күлдіріп алып жүрді. Әмірші ханым жас жігіттерге қызыға қарай.
Киімдеріңді ертең таңертең аласың. Анау не, көпес? Қытай зеңбірегі өз қорғандарының қабырғасын бұзуға ғана шамасы келеді. Олардың қорғандары өздеріндей нәзік. Сенің қорғаныңды бұза алмайды. Өстердің бәрі арзан қолды бұйымдар үшін Шыңғысханға қызмет етеді дейді. Біздің мұсылман жері мен қалаларының нобайын сақтастармен жерімдеп береді дейді. Сендерде алтына құйған белгі бар дейді ғой. Оны көрсе кез келген моңғол сендерге қызмет етеді дейді. Қазір нөкерлер бар дүниелеріңді ақтарып тінтетін болады. Олардың не іздейтінін білесің. Көзіме тура қарайтын бол, көпес. Әрине, менің көзім Алланың көзі емес. Сен табынып қызмет етіп жүрген Шыңғысханның да көзі емес. Ал сенің ұлдарың әзірше көңілді мұнарадағы палуанның тәрбиесінде бола тұрсын. Жақсырам, сені Бағдатқа өштіріп біреулер үшін қажет болу керек. Сарықұлақ Шыңғысхан бұрынғы құл. Шынымен де мұсылман қайдағы жүрген құлға қызмет етеді деп ойлайсыз ба? Мен еш уақытта Бағдатта болған емеспін. Айтпақшы, сен білуге тиісті бір жай бар. Бағдат халифасында сенің тағыңа таласып жүрген қаш жаудың Түрікмен ханы бар дейді. Жатыңдар бәрі! Басын көтерсе, аяқ астында соғыс басталады. Соны жансыздары! Арыққа боласыңдар, істеңдер, атқарыңдар!
барыңдар. Kapırışı baykanlar ama. мүмкін тауға алып барымшы. Ей! Айтпен қой, солда сөз мекенде. Егер сенің жаның әлі осында жүрсе, бұны Алланың бұйрығымен істегенімді түсіну қиын емес. Ей шал, мен Алланың жебесімін, иә Алланың жебесісің. Қытайды аяғыңмен басам деп әуре болма. Қытай. Хабар беретін жіпті. Қиып тастағам. Есіңде ме? Тағдыр мені де сенің отаныңда болуға жазды ғой. Қырсыққанда мынадай шамдардың кесірінен аңдушының көзіне түсіп қалдым.
жаңағының жаны биік таудың үстінде ұшып бара жатқан шығар қазір. Енді сенің жаның қай жаққа қарай ұшар екен? Соны білсем ғой шіркін. Хош, мен қытайша сөйлесем тау халқынан басқа ешкім түсінбейді екен ғой. Солай ма? Сен байғұсты. Бұл өмірде мені түсінбей кететін болдың. Өлдім ғой, өлдім. Шынымен кеткенім бе? Қобдишін ата тегім жазылған қағаз бар еді. Көзім жұмылмай тұрғанда содан көз құпсақ. Құдайым екі дүниеден саған риза болар. Сенің аталарың мені ұқпай қалуы мүмкін. Мен сөйлегенде не дегенін түсінбедім деп өзің айтқан жоқсың да. Иә, біраз қиналып өлетін болдың. Мен саған жалғандағы ең маңызды нәрсе ата жұртыңды мысалы. Есің алуға уақытың жететіндей етіп. Қанжарды қатты сұққам жоқ. Дегенмен уақытша жебе орнына жұмсауға тағала мені таңдаған екен. Алланың жебесісің бе? Иә, мен Алланың жебесімін. Ей, кімсің ей? Мен Алланың жебесімін. 그분이 온나가 임마고 오도시나가담 도로승 아방거러머리민예호 Маңғолша айғайлап өлең айтқаның үшін естілем. Мен сені осылай жазалаймын, көке бала. Моңғолдар мен майданда қырқысып жүргенде де аяныш сезіммен өлеңін айтар ма екенмін. Жатқанса да менің ойымша саған ешбір келе жоламайды. Бері қаранжу. Армысың Қайырхан? Біз сені кеше келерді күткен. Қанжада да ұйықтаған, сені күткен. Міне енді бұның жөн, ол сенің сұстанаңның баласы. Қой әуіріліп қайтесің. Сонша зәлімсің. Зәлімдігің өз түбіңе жете жаздады. Мен Қытайда емес, Бағдатта болдым. Бағдаттан Жалилиденмен бірге сені де көрдім деуім керек еді. Онда қазір қара пышақты мен емес, ана мәртебелі кіндігіңе өзің қадаған болар ең. Мені жендеттің қолына бердің, Қайырхан. Сол үшін сыбағыңды әкелдім. Мә! Жарық әкел! Қарбыз шарабын ішемісің?
Дәмін ұмытып қалған жоқсың ба? Ha. Мені қайда барасың? Бағындарыңа барасың. Қарап тұрыңдар! Сенің шаруаң жақсылыққа бет алды көпес, мені елеуіз қалдырмайтын шығарсың. Бұлай қарай көпес. Балаларыңа тиіскен жоқпыз. Тек тамашалап қарап отырды. Хатшың мен құлығынан жауап алдық. Бағдатта болдың ба деп сұрақ. Болдық дедім. Балаларың да сөйтеді. Мұнда не айтсаң да көнел. Саған абырой болғанда Бағдаттың қайда екенін дәл айта алмады. Балаларыңды алып кетуге болады саудагері. Біраз Не жазық ефтер жиған соң, бұлардан тіл алғыш адам таппайсың. Түрлерің не болып кеткен? Айналдым сол. Не жазық? Көпес, Алдияр тақсыр қызметіңе риза болып, саған қолындағы білезігін сыйлады. Ал мына хандар Бағдатқа сатылған опасыздар, өзің айтқандай. Ай, көпес, 10 дирхам берсең, үйің арқалап апарып береді. 30 дирхам берсең, балаларыңды шыттай қып, киіндіріп жібереміз. Бағдатқа аттанғысы келмейтін түрікменнің Қыпшақтың қандарын Алдиярдың нөкерлері көңілді мұнараға алып кетті. Мен Жалелиденге жаусыз бердім. Бірақ әміршінің сарайын айнала қоршап тұрған нөкерлерден жорғалаған тышқанда өте алмайды дейді. Сен өзіңді Алланың жебесімін деп жүрсің, жебеден садаға кет. Шыңғыс ханның атының Құйыс ханына қыстырылған бақсың, ол қан жер саған ұнайды екен. Я ұнайды. Ол өзіне қызмет еткен адамға опасыздық жасамай. Мүмкін солай да шығар. Моңғолдардың біз ойлаған барлық қаскүнемдігін айғайлап тұрып әшкерелеп, бағана басында асылған күйі өліп кетуің керек еді. Сонда шыбын жаныңды шырқыратып шыққан аш шындық Алдиярдың намысын қозғап, қолына қылыш ұстатқан болар еді. Мен 5 адам жібердім. Үшеуі қайтып келді. Бірде бірің естіп отырсың ба, қарғыс тигір, бірде бірің онда ерлік жасай алған жоқсыңдар. Ажал алқымнан алып, жан қысылғанда мені бәрің сатып кеттіңдер. Азабына төзір азамат туғыз алмаған. Халқым қандай бақытсыз, қандай сорлы еді. Ақиқат сөз. Халқыңның кемтігін толтырған. Жүгін көтер. Тартып! Азабына төзіп! Қиын емес Қайырхан. Ұлыстың ұлы жиынында шындықтайды. Бейнесі есімде жоқ. Анамның атымен ант етейін. Осының бәрін бағананың басында мен де айтам. Ал сенің кигенің алтынданған кебіс. Атыңда атағыңа сай, Қайырхан. Бұл саған өмір сүру міндетін жүктейді. Сен мені өз үйіңде тәрбиелеп ең. Ал қазір өзіңе де, үйіңе де түкірдім. Осыны айту үшін әдейі келдім. Ал енді жендеттеріңді шақыра бер. Бұл әміршіден мен үшін сыбағаңды аласың. Жоқ, мен өзім ақ. Өзім ақ.
уйкусын капкан ит болдум. Ит болдум. Шаршадым. Егер күшті адам әлсіздің намысын қорласа, әділетсіздік қана болмақ. Ол әлсіз адам күштінің намысын қорласа, әділетсіздікпен қоса масқаралық. Ал сен алдиярлардың қызметшілерін өлтірдің. Бәрінен қиыны, кіші хан білуге тиіс емес сырларды білгендігің. Жер бетінде мыңдаған жол бар. Менің саған берер кеңесім, көз көрмес, құлақ естімес жаққа кет. Қарайызын теңізі жақта адамның бет бейнесін өзгертетін бір жер бар дейді. Бүгін бір тыныш ұйықтайтын болдым. Үнемі өзіңмен өзің сөйлесе беруге болмайды ғой. Қумаш мені, Қайырхан. Қумаш. Мә, жалаң аяқ жүргенің ұят болады. Қайырхан бұл жаққа аяқ баспасын деді. Отырарға да келме, Алланың жебесі. Ey, al mına şarkı. Алла тағала алғашында дүние жарықты осындай қып жасаған шығар. Ә? Айда сол дүниені тек мынаусыз жаратқан болар.
Мүмкін Хорезм теңізі деген осы жер шығар. Адамның бет бейнесін өзгертетін. Ей, шал, мені ұмытқан жақсың ба? Баған басында тұрғанда Құдайға бір таған жақын едің. Бірақ ол жер саған ұнамаған болатын. Сосын босаттырған мен едім. Қалай, соным дұрыс болды ма? Қыпшақ, Алланың жебесі. Қалай, бұл дүниеде бітіріп жүрген ісің көп пе? Жоға. Саған жете алмайым, шал. Алла мені Құран сағына қайта салған. Содан әлі алатын түрі жоқ сияқты. Есесіне қалтам қалыңдады. Қаласаң есек сатып әперейін. Содан соң екеуміз бірге сапар шегейік. Менің білмейтіндерімді сен айтып бер. Сенің ақылыңмен бағытымды белгілеп дұрыс жолға түсейін. Тіпті Меккеге барып қажы болып қайтуымызға да болады. Қалай? Кеттік пе? Ие, мен өзімді мәңгілікке кеткендей сезінемін. Ақыл дегенде басқа лық толтыруға болады. Егер сиятыр қуысы болса, ал сенің басыңа бір уыс жалағай шарпа ақылыңда сыймай. Ей, егер білгің келсе, Құран мүлде қате түсіндіріліп жүр. Мен оның өзім түсінгендей дұрыс мағынасын айтып берейін.
Senin anau mesqарын әміршің мен туралы сенен өзі сұрады ма? Мен оған сенің жанталасып жиған қолың қақаңның өрт дауылының бір будақ түтініне де тең келмейді дедім. Ол маған мынаны берді. Мұндай білекпен әлемді зілзалағылан деп жүрген байғұс. Бұл шақтың бала күнінде салған білезігі. Не үшін мына қаланың айналасына екі қатар тас қоршалған? Бұл отырар. Қыпшақ даласының бас қаласы әлемдегі ең бай қала. Қорғанында биік, әскері де күшті. Бірақ Мұхаммед-Шах Бағдатқа қарсы соғыс ашты. Біз сауда керуенін жүргізген болып, торымызға өзімізге керегін сүре береміз. Кімдегі атын асығыс ерттесе, алдымен ауып түсетін сол болады. Біздің жүк артқан керуендеріміз жер жүзін түгел шарласын. Біреу отырарға барсын. Жүзбашы, шолғыншы, бахадурлар, тектілер, жай қызметші не мал айдаушы болып барсын. Олардың астыртын жүргенін Қайырхан сезетін болсын. Ал ішкі сырды екеуміз ғана білейік. Керекті бұйымдар мен мұсылмандарды өзің таңдап аласың, көпес. Сен өзің сол қаланықсың ғой. Солай ма? Иә, ұлы қағам. Мен үргеніштен. Дүниені кезіп сапарда көп жүресің ғой, көпес. Адамы мәңгі өмір сүретін жерде кездестірдің бе? Жоқ, ұлы қағам. Естігенде жоқсың. Естуімші ондайлар көп дейді. Ал менің көргенім 200 жыл немесе одан көбірек өмір сүргендер. Енді ондай адамдарды кездестіре қалсаң, осында немесе менің барған жеріме ертіп бел. Әйтпесе, қайда тұратынын біл. Балаларың осында қалып дем алсын. Қажет болса бірнешеден әйел береміз. Бір құдайдан кейінгі табынар тәңірім сенсің, қаған. Оны баяғыдан түсінгім. Бірақ балаларға мешіт керек. Құдайсыз жер жоқ. Намаз оқуға қай жер болса да бола береді. Бірақ менің бұл айтқандарым көпес. Есіңде болсын, сенен ақыл сұрағаным емес. Ұлы қаған, менің балаларым адасып қалдым ба? Олың әне көпес.
Хан, Моңғол керуені отырарға бет ап. Соны саған айтты бе? Жаным, берге! Моңғолдар, малай даушы не малай болмайды. Болса сарбаз, әйтпесе ешкім. Бұл жерде жақсы қауын өсетін болады. At usta. Мүмкін, бәлкім бір рет сатып алғанда шығарымын. Андағы құлдың сандырағын тыңдама. Бұл үйден сендерді қуып шықпайын. Менен қорықпа. Неге қорқам? Менің күйеуім қасиетті Бағдат жорығында шәйт болған. Сосын... Апа, бұл керуенмен келген моңғолдардың тыңшысы. Ей, батырының қасына жолама. Өлесің. Оғыл 20 жыл қасқа күзетті. Сені танымаса, оның құның неге тұрар еді? Дәл қазір сенің құның міне.
Моңғол тыңшысы деп айттың ба? Таныш. Мен бүгін ақ қайтып келем. Босағада ұйықтайым. Балақай, көзің нашар көреді екен. Қытай дәрігеріне әкеп көрсетем. Олар көзге асыл әйнек кигізеді. Жақсы көретін боласың. Мына жерін оқы. Қараңғыны қарғап сілегенше шығыстың шырағдан жаққанар. Ал, бұған не айтасың? Мұнда кереметтей данышпандық сөздерің жазылған екен. Бір таңғаларлық жай. Осыншама асыл ойлар айтқан данышпандар туғызған халықтар мен мемлекеттер қайда құрып кетті екен? Иә, жөн айтасың. Ойлы сөз. Сен осы Бағдат жорығында болып дейді ғой. Сенің жақсылығыңның арқасында қатардағы сарбаз болып қатыстым. Қалай аман қалдың? Сарқан бәрі бір емес. Моңғолдардан үйренген біраз өнерім бар. Солай. Таптың ба? Жоқ. Ізде. Айтпақшы сол кезде асуда қатты аяз болды деп еді. Бетіңді сонда үстіп алған шығарсың. Иә. Мен қателік көшкіннен ұшып түскен бір түйір таспын. Жалған. Бетіңді жорыққа дейін күйдіріп алғансың. Керуенші көпестерге жалданып, бозаға тойып алып, кез келген жерге қонып жүрсің. Қазір бұралық итше моңғолдардың керуенді лесіп келдің. Келме деп едім ғой. Мен келін төбеге бүгін кетем. Таптым. Сен оқы. Оқы. Оқы деймін. Не алып отырсың? Жарайды, жап кітапты. Үйге бар. Әр кітап толған данышпандық. Одан айрылсаң, барыңнан айрылғаның. Берғырыш, егер біз қаптаған өрттің жалыны мен уақыт тарихтың тозуына көнгіміз келмесе, бұл асыл мұраны қалай аман сақтап қаламыз? Менің ойымша мұны балшық сандықтарға салып, сыртынан өзіміздің отырардың кірпішін қалау керек. Қытай фарфоры да шірмейтін мықты қойма. Бірақ оны жасайтын шеберлердің қазіргі заманда жұрнағында таба алмайсың. Мен бүгін өз үйімді түнейім, Қайырхан. Қалағаның болсын. Бірақ та барлаушы маған да өзгеге де қызмет істеу мүмкін. Сондықтан сен мен үшін енді жауынгер емес, үнжусың. Моңғолдар қамалда өшіп жатыр. Сенің не қып? Үнің шықпайды. Оны өлшеп не қылады? Керуенде 8-ші түменнің бір адамы бар. Ол жайылым, құдық, ат жаю сияқты шаруалармен айналысады. Ал тағы да басқа бір жүзбасы бір мұнарадан 2-ші мұнараға тартуға қанша арқан керегін анық біледі. Қытай болса, қамалдарды бұзу үшін зеңбіректі қайда қойды айтады. Қаламызда моңғолдарға көрсеткен кейбір қызметтері, Қайырхан кейбір қызметтер үшін жан сақтауға кепілдік беретін кішкентай ағаш белгі алған Құдайдың сүйген құлдарының пайда болғанына өз басым еш күмәнданбаймын. Енді мына моңғолдарды өлтірсең,
Чыңгызханның тұяғының астында бірінші болып біз қаламыз. Сен біздің құрғанымыз туралы басы жоқ. Жоқтаудың соңын ғана соңқылдап тұрсың. Бізді тамырымызбен жұлып тастау қиын болар. Алайда қиын деген сөз моңғолдар үшін ұзақ деген ұғым. Меніңше олар қаланың астын қалай өңіп каналдағы суды қалай бұрамыз деп дауласып жатыр. Ыстықта әскерлердің күші ауырады. Ат үстінде жүрген адамға қайта түсіп, жүрелеп отыра беру оңай емес. Ақует қайырған. Олардың қорқатын бар бәлесі осы. Ал таза сусыз Жүрелеп отыратын олар емес, біз болармыз. Ей, Меркітханы Арслан тірі ме? Жақта мен сияқты досың болып бет. Дейділей, дүниеде жоқ қой. Әнжудың айтқаны рас екен. Мына алтын белгі шелпектің ішінен шықты. Өмір бойы үрейдің құлы болғандықтан қазір сенде қорқынышты қалмаған болар. Бірақ Алла Тағала оны саған түгелдей қайтарады. Моңғолдың жаушысы мәліметтерін жаттап алып, қағанына ән қылып айтып беретін көрінеді. Сен де қағаныңа менің халқым туралы, қаламыздың биік қорғаны, қылышымыз бен қорамсағымыз туралы әндетуді ұмытпа. Бұл жерде болған жайлардың бәрі ұлы Хорезмшахтың пәрмені екенінде әніңе қос. Жол бойы біздің Қыпшақ қалаларының алаңдарында да осы әніңді үзбей шырқарсың, көкес. Моңғолдың елшілері кірсін. Әміршісі Қақан жіберген. Әлемнің әміршісі құдіретті Қақанның кесімі біреу. Тоналған керуеннің құнын берсін. Тонаған Қайырханның батысын берсін шақ. Бұлар мұсылман, кәпірге иманын сатқан. Палуан, саған бердім. Мына бір найсаптың көзін құртыңдар. Қалғанның сақалын өртеп, жыртқыштың бейнесі салынған таңбаны күйдіріп басыңдар. Елшіге өлім жоқ. Еліңді қанға бояйсың.
Ola Aldiyarımız Muhammed Şah, Kakan elçisinin basın kesken kılıçlı sağan berip jiberde Kayırхан. Jene de oturarda senimen birigip baskaruga Karaşa kanda tagayındadı. Senin erliğine onun danalığı say. Meyrimdi taksırı seni asıktırmaydı. Degenmen de erten tanerten iyine kaytatının da biledi. Halolun olsun da bir görüşte kaladı. Onda qo'sni жолға дайындалсын. Тез жолға дайындалыңдар. Кімде-кім таң атқанша үлгермейтін болса, жазаланады. Естідіңдер ме? Тақсырымыз түнімен ұйықтамай. Алланың бұйырғанына тоқтапты. Әскер қалалардан шықпайтын болды. Қолбасшылар да көңілді мұнараның басында қалады. Біздің жеріміз оған қайыр кең депті тақсыр. Шыңғысхан әр қалаға шүйілген сайын әлсірей береді. Құмы таусылған тиын ұзақ соқпайды. Менің халқым Алланың әмірімен аман қалар. Әлде сол Алланың өзі замана дейтін түпсіз тұңғиыққа батырар. Ал сен осында қаласың, үргеніште. Жариятып тастады. Олардың орындағы меркіттер түйе мінген қыпшақтарға атпен бәрі қаша бастады. 5-ші түменіңді қан жоса қып жариятып тастады. Олардың орындағы меркіттер түйе мінген қыпшақтарға атпен төтеп бере алмады. Қахан олар өзіміздің істегенімізді өзімізге қайтарды. Түнде ебін тауып, сенің 5-ші түменіңді қоршап алды. Меркіттер қыпшақтарды алдарқатып, кейін қашқан кезде 5-ші түменді жайратып үлгерді. Олардың орындағы меркіттер түйеге мінген қыпшақтарға атпен төтеп бере алмады. Қахан олар өзіміздің істегенімізді өзімізге қайтарды. Қахан шақырып жатыр.
Қахан, олар өзіміздің істегенімізді өзімізге қайтарды. Түнде ебін тауып сенің 5-ші түменіңді қоршап алды. Меркіттер қыпшақтарды алдарқатып кейін қашқан кезде 5-ші түменді жариятып үлгерген. Олардың орындағы меркіттер түйеге мінген қыпшақтарға ат пен төтеп бере алмады. Түменді түгел жайратуы мүмкін емес. Майданнан қашқан жаны тәтті. Босқындар мәңгіліктің не екенін білетін болсын. Елге жетпей. Мынау көңілді өмірден қорықпайды екен. Бұл енді өзінен сол жердің қаласына қарай ұшқан маса, тек қана менің әскерімнің үстінен ұшқанын міндетіп айтып берсін. Сен кететсе етігіме жармасасын керек болса шешіп берейін. Қаған үшін өзіңді жауынгермін деп санайсың. Сен оның қарауылына ілінген қарауылсың. Жазып болған соң кет. Әйтпесе менің қарғысыма ұшырайсың. Бүкіл Қыпшақ аруағы көрдім басын көтеріп сені қарғайды. Жаз, анық қып, адалдықпен жаз. Өйткені сенің жазғаның уақытпен тайталасқа түседі. Егер Алла жеткізсе, бұлай деп аяқтар. Бұл уақиға Толық жылының қойғашар айында болды. Біз Қыпшақ әулеті қоштасамыз. Менің халқымның күні бітті.
Бас көтергенше талай zaman ötür. Al edi tez git. Aytkanımdı işte. Ой, та нар мэдсэн үү? Нөгөө хонгорын таавд нэр чөтөр өжигдэр зангаа ирсэн шүү дээ. Тэгсэн чинь харин нөгөө бичсэн болов гэсэн чинь бүгд ээжэдэг байгаа юм зайтай шүү. Нүрнэ яа гэсэн юм. Ахаад яриад та. Яагаад вэ нөгөө хонгор чөтөр зөндөө ирсэн шүү дээ. Чи нөгөө чинь бүгд ээжэдэг байгаа. Зайтай шүү. Onlar tüplü istemeydi. Al beni isteyeyim. Mınau men tыңда. Kulak tegin bastı kesige. Kesige. Kana gel. Ana, tanış. Gel. Al bakayım da şeş. Tabasta adam deniz meni isteydi. Bile oynav kirin. Tanış. Karama karşı öngür kazınlar. Karamaymen ot dayındalsın. Жақында әміршімізден көмек келіп қалар. Ал сен сыбызғыңды тарта бер.
күзетші тұтқындарды айдап келеді. Таңертең шабуылға шығады. Bir aylandırganda şıraylandırат деген осы. Енді не істеймін? Не деп отырсың, шал? Неге осы менің жолым болмайды, Өнжу хан? Өмір бойы көксеген арманың құлдықтан құтылу еді. Сен құтқарам деп уәде бердің, ал құтылдым дедік. Одан не пайда? Бәрібір үйіме жете алмаймын. Моңғолдар кескілеп тастайды. Оның есесіне сенің елің алыста жатыр. Туысқандарыңа да ажал құрғы жетпейді. Менің қайғыратын ешкімнің жоқ болғаны жақсы деп ойлайсың ба? Біреу үшін бостан босқа өлгім келмейді. Тіпті сен үшін де. Кешір мені. Жаздың күні сарғайып жапырағы түсетін бақтарыңда өмір бойы жек көріп келіп ем. Қазір қиратылып жатыр. Қалаларың қолын кеудесіне қойып табытта жатқан кемпірдей. Сол үшін өлу керек пе? Жоқ. Бұл менің өмірім емес. Маған жат басқаның өмірі. Иығыңда жауыр жоқ. Шамасы мойынтұрық тигізбеген ғой. Тигізген жоқ. Ендеше қашып қолға түсіп көрмегенсің. Жебеңді берші. Не қыласың? Берші біреу. Мен сенің арқаңды көргем, қамшының ізі жоқ. Демек өміріңде қожаңа қол көтеріп көрмегенсің. Сондықтан сен мені ешқашан түсінбейсің, шал. Қайырхан, бұл арбау. Алдағылар тұтқын сарбаздар. Шын әскерлер жер асты жолымен келеді.
Атам түйедей болсаң да, қолың дір-дір етеді. Сенің аққалжың билік. Болды. Құмар! Дайындалыңдар! Бөксіңнің жарты әлемді жауып алып, бізге ештеңе көрсетпедің ғой. Тұрып тастайын. Інжу хан, кеттік. Кетейікші. Парамайды қиыңдар. Сасық күзеннің басын үйіттік. Енді құйрығынан шыққан көк түтінді көрейік.
İsim orunda mı? Ne? İsim var mı diyeyim? Alыс kaçandır. Kanka. Basındır ayaklarını. Хан, Umar Kaja, kırındır. Армысың, Арслан хан? Басыңды ауыртпа, бері қара. Атыңды қоя бер, танып бөле жатқан шығарсың. Мен қалай? Мың басы інжу. Қалай? Арқаңды қасып берейін бе? Бір кезде жақсы көрушің ғой. Осынша неге жүдеп кеттің, інжу? Бірақ мен саған өкпелемеймін. Кел отыр, етші. Отыр, сөйлес. Қатындарың мен малың аман ба? Олың жігіт болған шығар. Алақ ноянды неге мұнша? Дүржіде өтіп, жай мың басығы ертіп жүрсің. Сендім, ұлы қақан отырарды ала алмаған үшін қатты қақар төккен екен ғой, ноянына. Бұл жолы жоқтығың білінді. Сені Қытайлар тұншықтырған шығар деп ойлаймын. Сен үшін бір қаласын өртедім. Бірақ та отырардан кішілеу әрине. Мен әперген беделің мен даңқың қайда? Сенің халқыңның қақ жартысы қайда, Арслан хан? Моңғолдардың табанында жаншылған ұрыластарың түсіңе кірмей ме? Әй ноян, мұның меркіттеріне қанды жоры жасаған сен емес педің, а? Бірақ біздің қалаларымыз сендерді күтіп алуға дайын болды. Сендерде ешқандай да қала қалған жоқ, Инжухан. Мұна бір шапырақ Шүберекті Бұқара қаласындағы құдайларыңның үйінің шымылдығынан кесіп алдым. Самарқандта да, Өргенште де біздің иттеріміз жортып жүр. Сенің месқардың жақын, қақанның шатырдың босағасында қаремдерін оқырандыратын құтырған мүшесіне байлап отыр.
Standlar! Байлаңдар! Olursa, tepet bize! Қателік. Қаншама қателік жібердік. Мына ол шүбірек емес. Бірақ қатты ұқсайды. А? Алайда, моңғолдар залым ғой. Сені жек көріп жүруші едім, Жу. Себебі алдыңда кінәлі болатынмын. Амал жоқ, солай болды. Енді бәрі де өзгереді. Ойлап көрейікші. Егер қарғыс атқыр әлгі меркіттің бұл шүбіректі бұғараны құлатып әкелген өтірік болса, онда отырардан да алдияр шаққа әлгіндей жалған белгі апармасына кім кепіл? Ендеше мен күні түні күтіп отырған 50 мың әскер келмейтін болғаны ғой. Түнде біз моңғолдарды солтүстік жақтан өткіземіз. Ол тұста халықта жағылған отты күн. Қонақтар кеткен соң, үрген итпен күтушіге ешкім назар аудармайды. Құмар екең моңғолша киінесіңдер. Егер өтіп кете алсаңдар, күн шыға Қаратаудың басынан от жағасыңдар. Сенен Жу алдияр шаққа қата барасың, менен емес. Қараша ханның атынан. Тақсыр мен онша жақсы көрмейді. Қайырхан, алдиярға жіберер жаушы мен емеспін ғой. Тыныш! Ал енді жөнел. Кім мешіттің құлауы Алланың бізге жіберген қаһары десе, немесе сол туралы жұрт алдында сол туралы сөз қылса тілі кесілсін. Аумин. Алла кәпірлерге жақсылық жасамай. Алла ислам дінін қорлаушыларға жақсылық жасамайды. Алла тек қана бізді қолдайды. Аллаху акбар. Әлеуметке 7 күн бойы намаздан кейін осылай деп жариялансын. Кім мешіттің құлауы Алланың бізге жіберген қаһары десе, немесе жұрт жиналған жерде сол туралы сөз қылса тілі кесілсін. Жұртқа сабақ болу үшін жендет тербеген, айтпадым дегендерінде тілін кессін. Кіреріңдер, мен айтқан жоқпын. Құдайым мен айтқан жоқпын. Мүмкін мешіт астының мүмкіндіктен құлады деп жарияларсың. Моңғолдардың қазғанын көрдің.
алышқан әкең. Ey Моңғол, тезірек кету керек. Өзім бұлдыраймын жegu. Әлде баяғы басым ба? Басың ғой, басың. Ескі мешіттің күмбезі қайда кеткен? Қан оғлай түбет. Румдықтары мен парсылар қандай жағдайда болсын, тіпті кішкентай бір жеңіс кешетсе де балшықтан соған көрсеткіш белгі жасап қояды. Мұндаймен бізде ешкім айналыспайды. Олары дұрыс емес қой, жуа. Ой, әкеңнің. Халқымның алдында кінәм жоқ еді. Bismillahirrahmanirrahim. Қалған жауынгерде қасиет қалмайды. Ұйқы деген өлгенмен тең. Әй, жүзбасы, ұлы Қарашаханға тағзым ет. Қой, тыныштал, бар тез. Қой деймін. Шығарма үніңді. Қой деймін.
Dayındalыңдар. Hurundan! Ketme! Hurundan! Hurundan!
жатыз? А? Бәрің жатып қалғандарың не? Жом көзіңді. Ашпа. Бұлай істеді. Сен екенсің ғой. Саулы бала. Жат. Жат. Сен де жатып қапсың. Қазір келемін. Келемін. Good. Arvat. Yugo arao. Buruk bari. 너 낫지? Orada. Aduh, kamu suka go. Mungkin dia Go dia nata deh. Orada go. Go. Go.
Naşur! Naşur! Güçlük! Naşur! Naşur! Oyna ona çıkıyor. Sudaş tanırız. Örgörü. Artmasın. Gençine alsın. Soğutma. Örgöç, örgöç. Ямар хоног юм бэ? Нөгөөний характерын тийм их. Сөөгдөх нь өсгөөс татаад. Чи цаа болгоос баруудлан зөөргөч. Гүр буулгаа боо. Цааш нь буулгах чи гадаа тавь. Дахиад өр. За, тавь. Манай баярхан зотлох гэж байна. Харин яаж уулс би юм араа. Оо шинээрээ шинээр юу вэ?在这里，谁能作证？这是盖尔汗，是我的儿中毒。Мынау адамды кім таниды? Отырардың әміршісі Қайырханды кім біледі? Бәріміз де танимыз. Бәрлік Қыпшақ өзінің ұлымына бала да білет. Ол ірі қолбасшы. Егер біз қағанға көмектеспегенде...慢人这话，可汗谁都宏伟，难道一个大鼻子的人能够帮助Өзің саудагерше сөйлейді екенсің. Қақан өте кең ойлайды. Қоңқақ мұрын адамның оған көмектесуге де қарсылық көрсетуге де дәрмені жетпейді. 一个叛徒就不应该出现在蒙古兵的面前，这是个坏例子，你同意吧？蒙古兵要走遍天下各地，所以你的随从人几乎没有敌。 Бір рет опасыздық жасаған адам Моңғол әскерлерінің көзіне көрінбеу керек. Бұның жаман ырым екенін білесіңдер. Моңғол әскерлері жалғанды жалпағынан басып екін жүруге тиіс. Жер үстінде сенің адамдарыңа орын жоқ деген сөз. Өмір деген өтпелі Бұл дүниеге кімдер келер кетпелі Қайта оралмас Бұл өмірдің жастары
дейсің бе? Жұрттың бәрінің ойлағаны сенің дойыңда болыпты. Білесің бе, мен туған күні алапат жел соғып аспан сап-сары боп кетіпті. Менің көзім де содан сарғайған. Бірақ жұрт менің қаһар дауыл екенімді түсінбеді. Өзгеге есем кетіп қорланған сайын көзім онан ары сарғая берді. Бірақ мен басқаға қарағанда алысты көріп көп байқаймын. Ал есту құдіретімнің өзгеден ерекшелігі шамалы. Менің көзім сары, құлағым сары емес. Маған ат таққанда да қателескенсіңдер. Сен менің керуенімді кескілеп, дамбауым бұлғап алған көпесімді қайтарғаныңда, көзімнің сарысы тіпті қойылғана түсті. Сәл ғана. Кімдердің көзін жойғаныңды өзің білесің. Ал мен сенің талай түнменің дамбағының ауын су қылғам. Етші. Жемейім де. Ана отырғандарға қараш. Бұлар оқымысты шалдар. Дауыл тек қана қоқысты көтереді. Тек қоқысты ғана. Екеуі де бір халықтың ұлдары. Сөйте тұра біреуі Құдай сөзі бұлай десе, екіншісі жоқ олай емес дейді, сол үшін ғана бір-бірінің жон терісін сыпырып беруімді өтінеді. Менің атым олардың сол Құдайының үйінде байлаулы тұрғанына қарамай таласатынын қайтерсің. Ал мен олардың халқының жер үстінде қалу қалмауына әлі үкім айтқан жоқпын. Тілдерін алып бірінің айтуымен екіншісін өлтірсем, екеуі де менің өмірімді ұзартуға уәде береді. Сенің еліңе осылардан бастап иығылдағы ұрпақ келсін деп, жеріңнің үстін атымның тұяғына таптатқанымды неге жөнсіздік деп есептейсің? Менің Қытайым ұлы қолбасшылар туралы көп хикаялар айтқан. Бүкіл бір халықтар құрып кетіпті. Бірақ бәрібір жұрт сол әміршілер туралы анық деректерді еске сақтап, ұрпақтан ұрпаққа жеткізіп тұрған екен. Кейбір деректері құлағыма майдай жақса, ал қайсы бірін тіпті тыңдағым да келмейді. Сол әміршілердің бірде-бірі мен сияқты болмаса да, келер ұрпақтың мың жылдардан кейін менің ісіме қандай баға берерін алдын ала ойластырып қойғаным жөн. Әрине, сен де сол деректерден артық емессің. Бір кездерде жұрт сенің қалаңның тарихи тағдырына онша көп мән бермегенін қалаған болар едім. Өйтіп дәріптеуден көрі күлкіге айналғаны жөн. Неге түсінесің? Дұрыс. Егер әлгі етті жегеніңде сені шатырымның босағасына шынжырлап байлап, тамақ сұратып қаңсылатып қояйын демедім. Бірақ сен тағы бір бәле шығарып жүресің. Сондықтан енді патша әпкеңді босағама шынжырлап қоямда, ал сені мәңгілікке аттандырам. Бет бейнеңді балқыған күміспен құяды. Әрине, бұл сенің тарихи тұлғаңа көрсетілген артықтау құрмет. Бірақ екінші жағынан,
мен түмендерімнің қанымен жеңіске жеттім. Бір кездерде біз де әділет таразысына түсеміз. Менің ісім сол ұрпаққа ақиқат болады. Солай мақтайым. Баламның өмірін өзіне қи. Жарық дүниеде бір бала тірі жүрсе нең кетеді. Егер сен сияқтылардың ұрпағын тірі қалдырсам, ертең олар менің немерелерімнің басын кеседі. Ей, Қытай, күмісіңді аяма. Sayın Moskov. Basıyor. 어디다가 오셨대? Adam şöyle çakın araç. Darca çocuktu. Сколько такого?
Чиний хувьд ч одоо яагаад вэ хөө? Өстө мэдж байгаа малгай. Хайр мөр. Ойлан балам, елің жерің салтың бар, мұратына жетер адам талпынған. Таудай биік азаматы болсаң да, айтпа балам, биікпін деп халқыңнан. Ойлан балам, бұл өмірге талай жан тоя алмаған. Ойлан балам. Ұлысыңнан бір қызды сақтап қалдым. Мына тақтайшаның көмегі тиді. Моңғолдар қақпаны мен ашқан екен деп, осы тақтайшана берік кеткен. Маған қандай сыйлық бересің, хан? Басыңа бостандық бер алам. Сен нағыз суайт екенсің, халін жоқ. Қытай дәрігерін әкеп емдетем дегенің қайда? Сен осы 2 жыл жоғалып кеткенде не істедің? Қан төктім. Біз көп шайқасты әртүрлі жағдайда бастап едік. Бірақ тоқыраған жеріміз біреу-ақ болды. Басқаша болып шығуы мүмкін еді ғой шалым. Олай болмады. Амал не, а? Иә, менің де тағдырым керісінше болды. Мына қыз баладай кезімнен мені құл болады деп кім ойлаған? Иә. Ол әлемді тітіренткен Алдиярды қанға өледі деп кім ойлаған? Әйел затының асыл текті ханшасы шынжырмен босағаға байланып, лақтырған сүйек саяққа көзін сатады деп едік.
қайран менің қасиетті қаламның. Не болғанын қараш. Ал енді елің үшін азап шегуші сен бол деген ұлы Қайырхан. Сол азапқа өз басын тікті. Естуімше, біздің отырар басқа қалаларға қарағанда беріспей, ұзақ шайқасыпты.